Мерейлі отбасы ұлттық байқауы биыл қаламызда үшінші мәрте ұйымдастырылды. Оған отбасы құндылықтары мен дәстүрлерін құрмет тұтатын 7 отбасы қатысты. Олардың барлығы ұлтымыздың ою-өрнегін ұрпақтан ұрпаққа дәріптеп, келе жатқан ата жұртқа атпасын тіреп, ұлтымыздың рухани әлемін байытуға атсалысып жүрген жанұялар. Сондай отбасылардың бірі өткен жылдың жеңімпазы, мерейлі отбасы атағына ие болған Амреновтар сыйлы қонақ болды шарада. Мерейлі отбасының әрқайсымызға берері мол екенімізге бәріміздің көзіміз жетеді. Былтырғы мерейлі отбасына қатысқан әр отбасының елбасының қолдауын сезіне отырып, өзіміздің сол елді көркейтуге біздің де қосып отқан үлесіміз бар екенімізді түсіндік. Сонымен қатар мен өз басымды айта кететін болсам, алдыма сый құрмет марапат алайын деп мақсат қойған емеспін. Дегенмен де елбасының алдынан былтыр еңбек ері атағын алып, сонымен қоса былтырғы қалалық мерейлі отбасы конкурсының жеңімпазы болдық, облыста конкурс жеңімпазы болдық, сонымен қатар облысымызды республикада осындай деңгейге жеткіздік. Комиссия мүшелері әр шаңырақтың балаларының жетістіктерін, ата-аналарының үлгі тұтарлықтай жетістіктерін, өмір сүру салтын, қоғамдағы беделі спорттық шығармашылық, зияткерлік ғылыми жетістіктерінің санын, отбасының рухани адамгершілік құндылықтары секілді көрсеткіштерді басшылыққа алды. Я рада, что у нас в Екибастузе мы всегда, екибастузцы славились такой своей активностью. Қаламыздың отбасылары белсенділік танытып, осындай тамаша сайысқа қатысып отырғандары қуантады. Біз бүгін байқауды үйдегідей жылы жағдайда өткізіп отырмыз. Баршаңызға денсаулық, береке тілеймін. Отбасыдан асқан бақыт жоқ өмірде. Сондықтан оны мәңгі сақтай біліңіздер. Осылайша шешімге сәйкес екінші орынды Жапановтар отбасы иеленді, ал бірінші орынды Ганеевтер отбасы жеңіп алды. Облыстық сайысқа жолдама алған бұл жанұя Павлодарға 3 маусым күні аттанады деп жоспарлануда. Барлық қатысушылар алғыс хаттармен және естелік сыйлықтармен марапатталса, жеңімпаздарға ақшалай сыйлық табыс етілді.